Бұл керемет құбылыс жылдан жылға қайталанады. Миллиондаған көбеліктер, данаида, монарх түріне жататындар қыстау үшін Мексикаға оралады. Олар Канададан және Ақштың шығысынан 3000 шақырымға жуық қашықтықты бағындырады. Қазір монарх көбеліктері қыстайтын жерлерде орналасқан. Олар көбеюді бастау үшін көктемді күтіп, Ақш пен Канадаға қоныс аударады. Көбеліктер әлі колонияны жабдықтап жатыр. Монарх көбеліктері негізінен Мичоакан штатының орталық бөлігіне ұшады. Мұнда жәндіктер қорғалатын биосфералық қор орналасқан. Туристер мұнда сирек кездесетін көріністі тамашалауға келеді. Бұл сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес, әдемі және жанға әсер етеді. Мен сол жерде тұрып, бұл жер бетінде осындай ғажайып бар жалғыз орын деп айтқым келеді. Данаида монарх Солтүстік Америкадағы ең танымал көбеліктердің бірі. Бұл Лепидоптера, Канар аралдары мен Мадейрада да бар. Көші-қон кезінде олар Испанияға, Францияға, Португалияға, Англияға және Швецияға ұша алады. В 2023 жылы әлем түрлі саладағы, музыкадағы, өнердегі, кинодағы және теледидардағы көптеген атақты адамдармен қоштасты. 76 жасында британдық актриса және әнші Джейн Биркин қайтыс болды. Ол Францияның сүйікті қайраткері болды және әйгілі ханымдарға арналған сөмке, яғни Эрме Биркинге өз атын берді. Американдық свинг және джаз әншісі Тони Беннет те өмірден озды. Беннет 50-ші жылдары жұлдыз атанып, 20 Грэмми сыйлығын жеңіп алды. Ирландиялық әнші Синейд О'Коннор өзінің жарқын даусымен және 90 жылдардағы «Nothing compares to you» хитмен танымал. 56 жасында қайтыс болды. Ол Лондондағы пәтерінде өлі күйінде табылды. 77 жасар Рэндал Мейснерді өмірден озды. Американдық музыкант, әнші, композитор және Иглс тобының негізін қалаушылардың бірі. 83 жасында итальяндық американдық актер Берт Ян қайтыс болды. Рокки франшизасының 6 фильміндегі Поли Пеннина ролімен танымал. Сондай-ақ «Достар» ситкомында Чандлер ролін сомдаған 54 жасар Мэттью Перридің қайтыс болуы қайғылы жаңалық болды. Ол Лос-Анджелестегі үйінде ыстық ваннада өлі күйінде табылды. 2023 жылы әлем әнші және актер Элвис Пресли мен актриса Престиланың жалғыз баласы Лиза Мари Преслимен қоштасты. 95 жасар Джина Лала Бриджида қайтыс болды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Италияның жарқын қайта өрлеуінің символына айналған итальяндық актриса еді. 65 жастағы британдық актер Джулиан Сенс қайғылы жағдайда өмірден озды. Ол Оскар сыйлығының иегерлері «Өлім алаңдары» және «Көрінісі бар бөлме» фильмдеріндегі рөлдерімен танымал. Ол Калифорнияның оңтүстігіндегі қарлы тауларда серуендеу кезінде қайтыс болды. 93 жасында британдық сән дизайнері Мэри Куант қайтыс болды. Ол шағын юбка жасаушылардың бірі болып саналды. Сондай-ақ ресейлік сән әлемі екі танымал сәнгер 85 жасар Вячеслав Зайцев пен 59 жастағы Валентин Юдашкиннен айырылды. Екеуі де ұзаққа созылған аурулардың салдарынан қайтыс болды. Ақырында американдық және швейцариялық әнші Тина Тернер рок-н-ролл ханшайымы атанған 8 Грэмми сыйлығының иегері. Ол 83 жаста болатын. Мерекелік атмосфера бүгіл Загребті қоршап алды. Хорватия стандасы шамдармен жарқырап, туристер мен жергілікті тұрғындарды ертегідегі рождестволық базарларға шақырады. Мұнда олардың жетеуі бар. Бірі екіншісіне ұқсамайды. Бана Йосип Илачич алаңының үстінде пряникпен қуырылған каштанның қош иісі аңқып тұр. Мұнда ұлттық тағамдарды да көруге болады. Сарма, қырыққабат жапырақтарына оралған күріш қосылған тартылған ет және фритула, қантын тағы себілген және шоколадпен себілген кішкентай пончиктер. Маған өте ұнайды. Мұнда әдемі. Мен мұны ешқашан көрген емеспін. Маған барлық тағамдар ұнайды, ал әшекейлер өте жақсы. Мұнда барлық гирляндалар жанған кезде өте қызықты болды. Рождестволық базарларда қолдан жасалған кәдесыйлар, соның ішінде шырша ойыншықтары сатылады. Кештерде көше цирк артистерінің концерттері мен қойылымдар өтеді. Тағы бір қызық – король Томислав алаңындағы мұз айдыны. Бұл Еуропадағы ең үлкен ашық мұз айдындарының бірі. Загреб бірнеше жыл қатарынан Еуроодақтағы ең жақсысы рождестволық базарлары бар қала атағын алды. Бұл жерде өте әдемі. Мен жай ғана серуендеп, барлық дүңгіршектерді аралап, тамақ пен сусынға қараймын. Барлығы керемет. Менің ойымша, бұл рождестволық базарларға заманауи көзқарас. Мен Загребтің неге көптеген марапаттарға ие болғанын түсінемін. Еуропаның көптеген қалаларында рождестволық базарлар 25 желтоқсанға дейін жұмыс істейді, бірақ Загребте олар 10 қаңтарға дейін ашық. Сонымен қатар, Хорватия астанасының орталығында көптеген жаяу жүргіншілері көшелері бар. Мұның бәрі соның ішінде төмен бағалар әртүрлі елдерден көптеген туристерді тартады.
Біркен ұлттар ұйымы мәдениет агенттігі итальяндық опералық ән айту тәжірибесін адамзаттың материалдық емес мәдени мұраларының тізіміне енгізу туралы шешім қабылдады. ЮНЕСКО отырысы Африканың оңтүстігіндегі Ботсванада өтті. Комитет хабарлағандай, итальяндық опера әні бұл көрермендер залы, амфитеатрлар, ареналар мен шіркеулер сияқты акустикалық кеңістіктерде дауыс күшін арттыруды көздейтін ерекше орындау тәсілі. Сондай-ақ ЮНЕСКОда Италияның операсы бет-әлпеті мен дене қимылдарымен байланысты және музыка, драматургия мен актерлік шеберлікті біріктіретінін атап өтті. Роберта Бонданца, итальяндық опера әншісі және Ассолирика опера әртістері қауымдастығының президенті. Ол басқа суретшілермен және қауымдастықтармен бірге 2011 жылы итальяндық опера әнін ЮНЕСКОның материалдық емес мәдени мұрасы ретінде тануға өтініш берді. Ол Біріккен ұлттар ұйымы агенттігінің шешімі өнердің осы түрін сақтауға көмектеседі деп үміттенеді. Біз оның көптеген ескерткіштер сияқты құлдырап бара жатқанын көреміз. Оны қалпына келтіру керек. Опера үшін дәл осындай принцип бар. Әйгілі Ла Скала театры ЮНЕСКОның шешімін атап өтті. Мұнда жаңа маусым Вердидің «Дон Карлос» операсының премьерасымен ашылды. Армян ұлтына тиесілі Эллада Сарксян өмірінде 3 рет босқын атанды. Ол Әзербайжан астанасы Бакуде дүниеге келген, бірақ ол бүкіл өмірін Таулы Қарабақта өткізді. Алайда 42 айында Әзербайжан шабуылдан кейін ол Түркия шекарасына жақын Армян Масис қаласына қашуға мәжбүр болды. Күздің басынан бастап қала 8 мыңға жуық Қарабақ босқындарын қабылдады. Мысалы, мен үшінші рет босқын атандым. Қазірді өзінде үйрен қалдым, бірақ үйлерін алғаш тастап кеткен адамдар бұл жағдайды қиын қабылдады. Олар жылайды, бірақ олар бәрібір біз сияқты аман қалғанына шүкіршілік етеді. Они плачут, но это все, все равно они переживут это все, как и мы пережили. Просто уже безвыходное положение. Вот как будто вот сердце хочет лопнуть и все. 1988 жылы Сарксян және оның отбасы Арменияға қашып кетті. Содан кейін олар Таулы Қарабаққа оралды. 2020 жылы олар екінші соғыста Әзербайжан Қарабақтың көп бөлігін қайтарып алған кезде үйінен айырылды. 2023 жылдың қыркүйегінде Әзербайжан найзағай шабуылының нәтижесінде Қарабақтың қалған бөлігін қалпына келтірді. Кейін 54 жастағы Сарксян үйден үшінші рет қашып кетті. Ол Таулы Қарабақтың 120 мың этникалық армяндарының қатарында болды. Олар Армениядан өмірлік маңызды жеткізілімдердің 9 айлық Әзербайжан блокадасынан зардап шекті. Бакудың Әзербайжан азаматы ретіндегі құқықтарын сақтау туралы талаптарына сенбейтінін айтады. Әзербайжан 19 қыркүйекте шабуыл жасай бастағанда Таулы Қарабақтан көптеген этникалық армяндар үйлер мен фермаларды асығыс тастап кеткен. Алина Арутюнян ондаған басқа адамдармен бірге жүк көлігінің артына жүгірді. Қазір ол күйеуі және 4 баласы қараусыз қалған кітапхананың бірінші қабатындағы бір бөлмені паналайды. Армения үкіметі оларға 2 төсек және 250 ақш доллар көлемінде бір жылғы төлем берді. Бірақ тұрғын үйде оларға жасалған жағдай жоқ, ал жиһаздан тек балалар үстелі мен орындықтары ғана бар. Көптеген босқындар секілді отбасы да Арменияда жұмыс табуға тырысты. Бірақ әзірге бұл жергілікті тұрғындардың мейірімділігіне байланысты болып отыр. Біз қайтып оралғымыз келеді, өйткені бұл біздің отанымыз, туған жеріміз, бірақ біз осы күнге дейін қорқынышпен өмір сүріп келеміз. Хамас жетекшісі Яхия Синвардың өткен жылы Газада сөйлеген сөзі бос қауіп тудырмаған екені анықталды. Біз сізге шексіз зымырандармен келеміз, сізге шексіз сарбаздар ағынымен келеміз. Бұл көпшіліктің көңілінен шығу үшін асыра сілтеу сияқты көрінді, бірақ сол кезде де сарапшылардың пікірінше Израильге шабуыл жасаудың құпия жоспары жасалды. 7 қазан Израиль тарихындағы ең қауіпті күн болады. Содырлар 1200 адамды өлтіріп, 240 адамды тұтқынға алған еді. Израиль мыңдаған палестиналықтардың өліміне әкеліп соқтырған бомбалау мен құрлықтағы шапқыншылықпен жауап берді. Синвар ересек өмірінің жартысын Израиль түрмесінде өткізді. Ол 1988 жылы Израильдің 2 сарбазын ұрлау мен өлтіруді, сондай-ақ Палестинаның 4 әріптесін өлтіруді ұйымдастырғаны үшін үкім шығарды. Бұл оның 2011 жылы босатылған сәті. Содан кейін мыңнан астам палестиналықтар бір израильдік сарбазға айырбасталды.
Бұл жолы палестиналық тұтқындарды Израильді кепілге алу туралы келіссөздер жүргізген Синвар болды деп хабарланды. Ол үшін бұл жеке сұрақ. Ол бұған дейін Израиль ұстаған барлық палестиналық тұтқындарды босатуға уәде берген болатын. Синвар қатыгез адам. Майкл Куби Израиль барлау қызметінің бұрынғы қызметкері. Оны 180 сағат бойы түрмеде жауап алған. Кубидің айтуынша, содырлардың жетекшісі өзін Израильге шабуыл жасауға арнаған. Яхия Синвар түрмені басқарды. Ол барлық Хамас тұтқындарының басшысы болды. Олар бірге отырды түрме ішінде, пікірталастар жүргізді және азат етілгеннен кейін израильдіктермен қалай күресетінін білді. Бұл оның жоспары еді. Синвар хан Юнис босқындар лагерінде дүниеге келді және қауіпсіздік қызметкері ретінде танымал болды. Түрмеге қамалғанға дейін ол Израильмен ынтымақтастық жасады деп айыпталған палестиналықтарды қадағалап, өлтіріп жазалаған Әлмажды қауіпсіздік аппаратын басқарды. Ол маған Хамас, менің әйелім және менің балам, Хамас мен үшін бәрі екенін айтты. Синвар Израиль ең көп іздеген содырлардың бірі. Аймақтық шенеуніктердің айтуынша, Синвар өлтірілгенге немесе тұтқынға алынғанға дейін Израиль соғысты тоқтатуы екі талай. Перудың экс-президенті Альберто Фухимори 25 жылға бас бостандығынан айырылған соң үйіне оралды. Оны 2017 жылы сол кезде мемлекет басшысы болған Педро Пабло Кучински кешірді. Алайда Фухимори 10 айдан аз уақыт бостандықта болды. Сот кешірімді жойып, экс-президент түрмеге оралды. 2022 жылдың наурызында Перу конституциялық соты денсаулығына байланысты ауыр проблемалардан зардап шеккен бұрынғы ел басшысын босату туралы шешім қабылдады. Бұл шешім бірнеше рет даулы болды, бірақ сот осы аптада рақымшылық күшінде қалды. Фухимори Жапон мигранттарының отбасынан шыққан ол 1990 жылдан 2000 жылға дейін Перу президенті қызметін атқарды. 2009 жылы ол 25 адамды өлтірген өлім эскадрильяларын құрған үшін сотталды. 90 жылдардың басында Фухимори елдегі коммунистік радикалды қозғалыстарға қатты қарсы тұрды. Бұл маоистік жарқыраған жол және Тупака Амару атындағы марксистік революциялық қозғалыс. Екі ұйым да Перу үкіметіне қарсы қарулы күрес жүргізді. Президент Фухимори радикалды әрекеттерді тоқтатып, елдегі жағдайды тұрақтандырды. Қазір бұрынғы мемлекет басшысы қызының үйіне келді. Біз бәріміз жаңа процесті бастаймыз деп үміттенеміз. Біздің жүрегімізде жек көрушілік пен ашулануға орын жоқ. Бастан өткерген барлық нәрселер үшін және қазір сезінген барлық нәрселер үшін алғысымыз бар. Мен сондай-ақ бұрынғы президент Кучинскийге кешірім берген үшін, сондай-ақ қысым мен қорлауға батыл төтеп берген барлық адамдар мен билік өкілдеріне алғыс айтамын. Мен әкем әділетсіз түрде бас бостандығынан айырылған кезде бізге шын жүректен және жақсы ниетпен назар аударып, денсаулығының жай күйіне алаңдаған барлық адамдарға алғыс айтқым келеді. Альберто Фухимори Перудағы алғашқы Азия нәсіліне тиісті президент.